Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін сендермен ана тілі оқулығындағы жаңа сабақ 80-ші сабақ заттың қимылын білдіретін сөздермен танысамыз. Яғни бүгінгі сабағымыздың мақсаты заттың қимылын білдіретін сөздермен танысу. Бірінші жаттығу: суреттер бойынша мәтін құра. Балалар, суретте нені көріп тұрмыз? Қарлығаш, яғни қарлығаш адамның досы. Қарлығаш балаларына тамақ әкелді. Қарлығаш жемтігіне таласып жерге құлап түсті. Оған балапан көмектесті. Балалар, осы мәтіннің ішінде заттың қимылын білдіретін сөздер бар ма? Бұл жерде қарлығаш балаларына тамақ әкелді. Не істеді? Әкелді. Не әкелді? Тамақ әкелді. Бұл жерде әкелді сөзі заттың қимылын білдіріп тұр. Оған балапан көмектесті. Не істеді? Көмектесті. Кім көмектесті? Не көмектесті? Балапан көмектесті. Яғни бұл сөзде заттың қимылын білдіріп тұр. Жақсы, олай болса, келесі жаттығуға назар аударайық. 109-ші беттегі суреттердің ретімен жоспар құрып айт дейді. Балалар, яғни қарлығаштың суретінен құралған мәтінге жоспар құрамыз. Қарлығаш балапандарына тамақ әкелуі. Қарлығаштың жемтігіне таласуы. Қарлығашқа балапанның көмегі, яғни 3 жоспар құрдық. Үшінші жаттығу: сөйлемдерді тиісті тыныс белгісін қойып көшіріп жаз. Қарлығаш пайдалы құс. Ол ағаштарды зиянды жәндіктерден қорғайды. Осы жерде қайсы тыныс белгі жоқ? Қойып көшіріп жазатын боламыз. Қарлығаш пайдалы құс. Яғни нүкте қойылады. Одан кейін бас әріппен бастап жазамыз. Ол ағаштарды зиянды жәндіктерден қорғайды. Балалар, осы жерде заттың қимылын білдіріп тұрған сөзді көріп тұрмыз ба? Ол ағаштарды зиянды жәндіктерден қорғайды. Не істеді? Қорғайды. Яғни қорғайды сөзі заттың қимылын білдіріп тұр. Балалар, келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Менің каналыма тіркеліп, комментарий қалдырыңыздар.